COVID-19 вирусы әлемді тағы алаңдатып отыр. Дәл қазір дертті болғандардың саны 632 миллионнан асты. Қытайда зауыттар жабылып, адамдар ПТР-тест тапсыратын болды. Мақпал Сержанғызын тыңдайық. Әлемде коронавирус инфекциясын жұқтырғандар саны қайта өсіп келеді. Індет ілмегіне 633 миллионға жуық адам ілінген. Бұл америкалық Джонс Хопкинс зерттеу университетін келтірген соңғы дерегі. Мәліметтерге сәйкес, COVID-19 вирусы тарағалы әлем бойынша инфекциядан 6 миллион 600 мыңға жуық адам көз жұмған. Ауру құрбандары әсіресе ақшта көп. Мұнда вирус басталғалы 1 миллион 72 мыңдай адам опат болған. Дертке шалдыққандар саны 30 миллионнан асатын елдер қатарында Америка, Франция, Бразилия және Германия бар. Қытайда коронавирустың қайта өршуіне байланысты ПТР-тест тапсыру жиіледі. Бейжіңде карантиндік шектеулер күшейіп, індетті анықтау үшін тест өтуге ұзын сонар кезек пайда болды. Бейжің билігінің деректеріне қарасақ, шаһарда жаңа 64 жағдай тіркелді. Мұндай көрсеткішпен тұтас бір ауданды локдаунға жабуға болады екен. Дегенмен өткен аптада елде нөлдік COVID саясаты жеңілдейді деген қауесет шыққан еді. Осыған орай соңғы 2 жылда алғаш рет қытайлық акциялар өскен еді. Алайда Қытай билігі шектеу шаралары жеңілдейді деген ақпаратты жоққа шығарды. Қытайдың денсаулық сақтау басқармасының мәліметі бойынша елде жаңадан ауруға шалдыққандар саны шамамен 7,5 мыңға өскен. Бұл ағымдағы жылдың мамыр айынан бергі ең жоғарғы көрсеткіш дейді мамандар. Apple Foxconn зауытында COVID шектеулеріне байланысты iPhone ұялы телефондарын жеткізу кейінге қалды. Мұндай шешімге тайвандық мекеме Zhengzhou зауытында коронавирусқа байланысты апталық локдаун енгізілгеннен кейін келген. Apple өкілдері iPhone-ның жаңа модельдері кей мемлекеттердегі дүкен сөрелеріне кеш түсетінін растады. Қытай билігінің коронавируспен күресу шаралары аясында көптеген кәсіпкерлердің жұмысы уақытша тоқтаған. Ал Біріккен Араб Әмірліктері болса, коронавирусқа байланысты шектеулерді алып тастады. Бұл туралы Bloomberg хабарлайды. Дүйсенбіден бастап, бетперде кию көптеген қоғамдық орындарда, соның ішінде ғибадатханаларда міндетті емес. Шектеулер әлі медициналық мекемелерде сақталады. Сондай-ақ, Біріккен Араб Әмірліктері тұрғындарына қоғамдық орындарға бару үшін бұрынғыдай жасыл билетті көрсетудің қажеті жоқ. Айта кетейік, соңғы бірнеше айда Біріккен Араб Әмірліктерінде күніне орта есеппен 300-ге жуық адам COVID-19 жұқтырған. Пандемия басталғалы әмірліктерде коронавирусты жұқтырғандар саны бас аяғы 1 миллионға жетіп, инфекциядан көз жұмғандар саны 2,5 мыңға жуықтады.